Ал үкімет биылғы жылды қосқанда 3 жылға өзгертілген бюджетті нақтылауды жоғарғы палатаға келіп сенаторлардың мақылдауын алды. Негізгі мемлекет шығыстары есептілген құжат жыл басында бекітілген, бірақ соңғы жағдайларға байланысты өзгертуге тура келген. Мәселен, Қазақстан тарапы жаңғыру бағдарламасына берілсе, 33 миллиард теңге әскерилер мен ішкі істер қызметінің жалақысын өсіруге бағытталады. Бұдан бөлек 22 миллиард теңге Назарбаев университетінің қосымша құрылыстарын аяқтауға, ал 20 миллиард теңге экспо-дағы павильондардың кем кетіктерін қалыпқа келтіруге бөлінуі тиіс. Бюджет парламентерлерінің нақтылау, макроэкономикалық көрсеткіштер болжамын түзету, сондай-ақ ағымдағы жылдың 9 айындағы бойынша бюджетті іске асыру қорытындысына сәйкес қалыптастырылды. Республикалық бюджет түсімдері 62,9 миллиард теңгеге өсіп отырып, 9 триллион 691,5 миллиард теңгені құрады. Олардың ішінде мұнайлық емес түсімдер жоспарға қарағанда 77,9 миллиард теңгеге өсті.